қостанайда жылған ақпарат таратқан оқушының әкесі әкімшілік жауапқа тартылды сот оған 37 жеті мың теңге айыппұл тағайындады бұған дейін қостанай қаласындағы бірнеше мектепте террористік шабуыл жасалады деген ақпарат тарап жұртты дүрліктіргенін айтқанбыз көп замай бұл хабарламаны WhatsApp желісі арқылы таратқан 10 жасар оқушы екен анықталған алайда жасы толмағандықтан бала қылмыстық жауапқа тартылмады оның орнына заң алдында әкесі жауап береді